Ассаламу алейкум, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Өткендегі әлеуметтік желіге салған Алманың бір ауруы жайында толық ақпаратын бөлсем деп едім. Бүгін соның уақыты жетті. Кешірім сұраймын, кішкене бір күн немесе екі күнге кешіктім, өйткені сапарда едім. Соған байланысты сіздерге кішігірім презентация түрінде дайындап көрсетуге тырысамын. Бұл өткендегі мен көрсеткен, яғни статусыма салған ауру. Жеміс ағаштарының әсіресе алманың ол физиологиялық ауру болып саналады, яғни инфекциялық емес, яғни жұқпалы ауру емес. Ол аты оның негізгі ағылшынша биттер бит деп айтады, яғни горки деген. Алманың ащы шұңқыры деп мен өзім аударуға тырыстым. Енді өздеріңізді басқа ғылыми атауын қазақша аудармасын білетін болсаңыздар, бөліссеңіздер болады комментарийде. Бұны орысша горка ямщицы деп айтады, яғни батыңқы немесе ащы шұңқыр деп айтуға болады алманың. Яғни оның аты айтып тұрғандай, бұл алманың дәмін кетіреді, яғни дәмін ащыландырады кішкене, яғни оның сапасын төмендетеді. Бұның көрінісі жаңа анау төменде көрсетіп тұрғандай, мына жерде кесілген кезде тұрғандай болады, ішінде көрінісі қандай болады. Міне енді өткенде бақта жүргенде түсірілген фотолар, басталып келе жатқан көрінісі ащы шұңқырының алманың. Мынандай батыңғы қарадақтар пайда бола бастайды. Міне кескен кездегі ішінде көрінісі, қараңыздар, қарадақтар қандай ішінде көріне батып қандай көрініс бере бастайды. Міне тағы да бір көрінісі, міне үзілмеген алмадан мынандай дақтар пайда бола бастайды. Бұл жерде айтып өтетін тағы бір жағдай, бұны көп адамдар немен шатастыру мүмкін. Калифорниялық шитовка деген бар, сымыр, сымыр дейді ғой, сымыр, я калифорниялық сымыр, калифорнийский шитовка деп айтады. Ол да негізі көрінісі осыған ұқсайды, яғни батыңғы қарадақтар болады. Бірақ оның үлкейтіп, яғни қолыңызда бір үлкейткіш құрал болатын болса, оны үлкейтіп қарасаңыз, оның бір көшші сияқты нәрселер болады. Көшесі, яғни ол калифорниялық сымырдың ал жерден зиян тигізген немесе сол жерде қоректеніп жатқан, олар өте ұсақ болады, көзге көріну қиын болады. Және оның тағы калифорниялық шитовкадан бұның айырмашылығы, одан калифорниялық сымырдың, ол алманың бас жағынан пайда бола бастайды. Ана гүлдеген жер бар ғой, сол жерден олар, өйткені сол жер кішкене, сол жерден бастап зақым тигізе бастайды. Ал мынау ащы шұңқырында алманың, ондай алманың төбесінде ондай дақтар болмайды, жанында болады көбінесе. Тағы да бір көрінісі, міне жанынан төбесінен кесілгенде көрінісі қандай болады. Және оны тағы да бір немен салыстырмау керек, мынау алманың шынылығы деген бар, стекловидность деген бар да, яғни шынылығы. Яғни бұлмен де кішкене шатастырмау керек. Ол жерде негізі крахмалдың қантқа айналып, көп айналып кету себебіне болғанда іске айналуы, оны бөлек тақырыпта сөйлейтін боламыз. Бүгін тек қана бұл алманың ащы шұңқыры, яғни бұның бәрі көрсетілген фотодағылар алманың ащы шұңқыры. Биттер бит деп іздесеңіздер де ағылшынша өте ақпараттар өте жетеді ағылшын тілінде. Міне алманы, енді жұлынбаған алмалар. Міне бірінші қандай батыңқылар пайда бола бастайды. Бір нәрсемен бит, қолмен немесе бір қолда бір құралмен бір батырып батырып із қалдырған сияқты көріне бастайды. Кескен кездегі міне көрінісі қандай. Бұл жерде тағы да бір көңіл бөліп кететін нәрсе, кескен кезде мысалы алманы кесіп көрген кезде, егер алманың ішінде 5 немесе 7 ішінде дән болатын болса, онда ол жақсы тозаңданды деген сөз. Немесе 3-4 қана сіз дән табатын болсаңыз, оның тозаңдануы нашар болды деген сөз. Тозаңдануына көңіл бөліңіз керек алдағы уақытта. Қысқаша ақпарат бұл қосымша. Енді себептеріне келетін болсақ, неден болады себептері? Көріністерімен танысып шықтық. Ең бірінші себебі, негізгі себебі бұл кальцийдің жетіспеушілігі. Яғни ағашқа, жемеске кальций жетіспесе, онда осыған алып келеді. Яғни алманың ащы шұңқырына тікелей алып келетін фактор ол кальцийдің жетіспеушілігі деп айтуға болады. Енді бұл бірінші себебіне қойдық. Енді одан кейін оны ашып қарайтын болсақ, не үшін кальций жетіспейді? Не үшін жетіспейді деген нәрсе сұрақ туады. Не үшін жетіспейді кальций? Өйткені мысалы, өйткені жаңағы фотоларда көрсетілген бақтағы ол жерде 8 бен 12 сызықша 12 рет кальций берілген, тамырдан берілген, жапырақтан 8 рет берілген,
Не үшін онда ол жерде онда пайда бола бастады кальцит көп бергеннің өзінде? Енді себептеріне кальцит жетіспей. Не үшін кальцит жетпейді, соған тоқталамыз. Яғни ол жерде азот пен калийдің тым көптігі. Яғни азот пен калийдің тым көптілігі кальцийдің жеміске, түйнектерге келіп түсуіне бөгет болады. Яғни сіз тек қана азотпен ғана қоректендіре беретін болсаңыз калиймен немесе, онда ол сіздің ағашыңыздың жемісіне кальцийдің түсуіне кедергі бөгет болады. Яғни сол үшін де ол жағында ескеріңіз, яғни азот пен калий бере бермей, беріп қана қоймай, кальцийді де енгізуді естен шығармаңыз. Ал енді жаңағыдай не үшін кальций көп берсе де жаңағыдай жағдай түсіп қалды дегенге ең соңын айтатын болам. Одан кейін бордың жетіспеушілігі, бор элементінің. Көп жағдайда бізде бор элементі жетіспей жатады. Өйткені бор элементі көбінесе бұл гүлдеу фазасында берілетін элемент, өйткені бұл түйнек қалыптастыру, түйнекті өсіруге, түйнекті яғни түйіндеуге алып ең көп қажет етілетін элементтің бірі. Сол үшін бор жетіспесе де кальцийдің неге барып жетуі тежеледі екен. Яғни борды естен шығармаңыз абзал. Бұл да бір тікелей себебінің бірі кальцийдің жетіспеушілігіне. Одан кейін судың жетіспеушілігі. Яғни топырақта су аз дейік. Мысалы, ылғал аз, суаруда аз болды. Су жетіспе, ылғал жетіспеді тамырда топырақта. Немесе күн қатты ыстық болды да топырақта су аз еді, онсыз да немесе механикалық құрамы жеңіледі, немесе орташа еді, суды дұрыс ұстап тұрмайтын еді. Сол кезде жеміс түзіліп жатқан кезде жемістің білесіздер көбісі негізі судан тұрады, білесіз оны. Бұл жерде не болады? Жапырақ пен жемістің арасында күрес пайда болады. Қандай күрес ол? Ол суға талас. Суға. Яғни тургор деген қысымды білеміз ғой, тургор деген. Яғни өсімдіктерді мысалы асфальтты жарып шығуы, немесе бір қуыстардың шығып кете салуы, бір нәрсені жасындырып деген сияқты. Яғни сол кезде қайсысында тургор қысымы көп, әрине ол жапырақта көп. Өйткені транспирация өте қатты жүреді. Сол үшін бұл жерде таласқа келген кезде жапырақ көп алды, көп алып қояды. Көп алып қояды. Сол кезде сізге жемісіңізге су аз түседі. Ал сумен бірге көбінесе қоректік элементтер бар, оны бәріміз жақсы білеміз. Сол үшін де суаруда көңіл бөлу керек. Су жетіспесе де кальцийдің келіп түсуі азаяды екен. Одан кейінгі бір себебі бірі топырақтың қышқылдылығы. Яғни кейбір жағдайда топырақ қышқылды болып жататын болса, оны pH дейді ғой, енді қышқылды. Бұл енді ол өте сирек кездесуі мүмкін біздің елімізде. Ондай қышқыл топырақтарды өзім қатты кездестіре қоймадым. Бірақ сондай жағдай болатын болса, есіктің алдында немесе көп органикалық тыңайтқыштар көп берілген, немесе көң көп тасталған болатын болса, онда ол жер қышқылға айналуы мүмкін. Сол кезде кальцийдің де сіңірілуі тежеледі. Сол үшін топырақтың қышқылдылығын анықтап қойыңыз абзал. Жақында оған байланысты топырақтың қышқылдылығын қана анықтау деген бағытта видеомыз шамамен 90% дайын тұр. Оны жүктеуге кішкене бір жерлерін монтаждап салуға дайын жүрміз. Одан кейінгі бір тағы бір ерекшелік сорттық ерекшелігі. Яғни кейбір алмалар оның көп, мысалы Red Delicious, Golden Delicious деген бар. Тағында бір Star Crimson. Осылар көбінесе осыған көп ұрынып жатады кальцийдің. Яғни ол сорттық ерекшелігі. Сорттық ерекшелігі. Яғни кальцийді дұрыс сіңіре алмауы, немесе оған өзінің бір бойында генде қалыптасқан, яғни қоректенуіне байланысты, ерекшелігіне байланысты, соған байланысты осындай нәтижелер қалыптасып жатады. Сол үшін де көбінесе кездесіп жатқан болса, түрлі сорт егуге тырысуды ұсынылады. Яғни бір уақыт әрине бір сорт егілмейді көбінесе, көп сорт еккен абзал, оны баршамыз жақсы білеміз. Одан кейінгі соңындағы енді бір айтып өтетін, бұл өте маңызды, жаңағы айтып өттік қой басында фотоларда. Олар 12 рет кальций берді, 8 рет жапырақтан, 4 рет тамырдан. Сонда да неге ол жерде не пайда болды жаңағыдай ащы шұңқыр алманың? Өйткені жаңа біздің ең соңғы себебіне келетін болсақ, бұл өсудің қарқындылығы. Яғни сіз ағаштың өсудің қарқындылығын дұрыстап және сіз өзіңіздің бақылауыңызды ұстамасаңыз, онда ол жаңа айтып өткендей
бүкіл қоректерді, бүкіл минералдық элементтерді көбісін өсу өзіне алып кетеді да, жаңа бұтақтар бір жылдық өскендер жемістеріне жетпей қалады. Сол кезде пайда. Жаңа бірінші фотоларда, жаңа бақтаға түсірілген фотолардың негізгі себебі осы. Олар жемістің тыңайтқыштарды өте жақсы берген түрлі элементтерді, оның үстіне кальцитте. Бірақ олар алманың өсуін қадағаламаған. Яғни алма негізгі энергиясы өсуіне кетіп қалған. Оған байланысты мынау соңғы мынау фотоны көретін болсақ, мына сол жақтағы фото, мысалы қараңыз, бұл жерде алманың өскіндері мына бір бақ негізі. Бір бақтың ішінде түсірілген фото. Біріншісінде сол жақтағысында өсуі қадағаланбаған, яғни реттелмеген. Екіншісінде арнайы алманың өсуін реттейтін препарат қолданылған. Енді ол Regalis Plus деген препарат, бізде ол Қазақстанда тіркелмеген, бірақ әкеп қолданып жататын үлкен өндірістік бақтарды білем өзім. Өйткені оны қолданатын болсаңыз, алманың өсуі тежейді бір жылда осы күндері. Оның көбісі өнімге жұмыс істей бастайды. Яғни бұл Regalis Plus деген енді арнайы іздеп қарасаңыздар болады, өте мықты препараттың бірі. Сол үшін яғни сіз немесе жазда кесу болсын, кесу жұмыстарын ұйымдастырмасаңыз, немесе бойын тоқтататын препараттарды қолданбасаңыз, және ол сөйте тұра көп тыңайтқыш беріп, көп жағдай жасайтын болсаңыз тыңайту арқылы, онда оның көп бөлігі вегетативтік неге кетіп қалады, яғни өсу жағына генеративтік емес, яғни өнім түзу, өнімді қалыптастыруға. Сол үшін де жаңағы себебі, жаңа бақтаған себебі қанша жерін кальцит берген өзінде бойын дұрыс қалыптастырмағандықтан өсуін реттемегендіктен сондай кальцийдің жетіспеушілігін алып келгені дәлелдеп шықты. Одан кейін тағы да бір себебі бар. Енді ол енді көбінесе алманы кеш жинау деген сөз, яғни пісіп кеткені өте қатты пісіп кеткен, оны пісіп кеткеннен кейін де жуымай біраз уақыт өткізіп алып кейін терсеңіз де ол пайда болып жатады кейін. Бұлар негізі көбінесе неден де болады көбінесе. Одан кейін бұны көбісі неде пайда боласыз айтты. Бірден алып жесеңіз ол байқалмауы мүмкін. Бұны көбінесе неде қоймада байқалып жатады, қоймада. Яғни тоңазытқыштар сақтап жатады ғой мыналар. Сол жерде пайда болады. Бұл ауру өйткені салады. Сол кезде 3-4 күннен кейін осындай нәтижеге қол жеткізіп жатады біреулер. Яғни бұл өндірістік жағдай дегенде ескі ауласын ондай көп адамдар сақтай алмайды. Қысқасы сол, яғни сіздің көбінесе ол сіздің бағыңызда көрінбесе де кейде қоймаңызда немесе тоңазытқышында көрініп жатса, яғни ол дұрыс қадағаланбағанның белгілерінің бірі. Және де тағы да қайталап өтейін, бұл стекловидность, яғни шынылығы емес алманың, және калифорниялық сымыр, яғни калифорнийский шитовка да емес, бұл алманың ащы шұңқыры деген физиологиялық ауру, бұл жұқпалы, яғни инфекциялық ауру емес. Қысқасы осы, бүгінге сұрақтарыңыз болатын болса, комментарий қалдырыңыздар, видеомыз ұнап жатқан болса, бөлісіңіздер, сұрақтарыңыз болса, ұсыныстарыңыз, тілеулеріңіз болып жатса, комментарий қалдырыңыздар, өте қуанамыз, ақпаратын бөлісіп жатсаңыздар ойларыңызбен. Қысқасы осы, аман сау болыңыздар.